السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. عن أبي موسى رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه المسلم. Әбі Муса радиаллаху анху, Аллаху арына разы болсын, жеткен бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләм күндіз күнә жасаған құлы үшін Алла тағала түнде рахмет ешіктерін ашады. Ал түнде күнә жасаған құлы үшін тәубе ету үшін күндіз рахмет ешіктерін ашады дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләм. Міне сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләм бұл жерде бұл рахмет ешіктері күн қайтадан батыстан шықпайынша жалғасады дейді. Алла тағала құлдарына күнді және түнді бөліп оларға мәміле жасамайды. Құлдарының күнә жасаған кезде құлдарының күнәларына бірден жазасын бермей, олардың жазасын кешіктіреді. Бұл жерде жазасын кешіктірудегі мақсат тәубе, біздерден тәубе ету. Тәубе етуде Алла тағаланың тәубе ететін болсақ, Алла тағала рахметі әрдайым ашық екен біздерге. Сонда Алла тағала біздерді шынайы тәубе еткен құлдарынан қылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.